айтылған тарих. Неге ауызша тарих емес? Ауызша тарих деген ол біздің қазақи түсінікке қайшы келеді. Мен Мамет Қожабайұлымен келіспеймін. Ол жалпы қажет, бірақ оған сын көзбен қарау керек. Әрине, бұл жерде дұрыс айтылған тарих болу керек. Оны міндетті түрде жазбаша деректермен салыстырмалы түрде зерттеген дұрыс болады деп ойлаймын. Еш уақытта шетелдік ғалымдар, ресейлік болама, еуропалық болама, Қазақстанның шындығын аша алмайды. Олар бар болған сырттан қараушы ғана. Сіздің пікіріңіз өзгерді ме айтылған тарихқа қатысты? Ауқымы тар сияқты көрінді маған. Кезеңі де ауқымы да.